10-тамыз Абай күні үкімет Қазақстан Республикасындағы мерекелік күндердің тізбесін бекіту туралы қаулыға осындай толықтыру енгізді. Яғни елімізде жаңа мейрам пайда болады. Бұл мерекеде отандастарымыз демалмаса да дәстүрлі түрде атап өтпек. Естеріңізге сала кетейік, қазақ халқының ұлы ақыны Абай Құнанбаев 1845 жылдың 10-тамызында қасиетті Семей жерінде дүниеге келді. Биыл өшпей тұғын артынан із қалдырған тұлғаның туылғанына 175 жыл.